Қызылорда облысында коронавирус індетін жұқтырғандар саны 24-ке жетті. Осылайша елімізде COVID-19 індетіне шалдыққандар саны 369-дан асты. Қазіргі таңда эпидемиологиялық жағдай бойынша Түркістан облысы аумағында коронавирус инфекциясын жұқтырған 5 адам бар. Барлығы Жетісай ауданының тұрғындары. Бүгінде науқаста дәрігерлер бақылауына алынып, жағдайы қанағаттанарлық дәрежеде. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен брифингте Түркістан облысының бас санитариялық дәрігері Нұрбек Нышанов мәлімдеді. Алғашқы тіркелу біздің Жетісай ауданының азаматшасы. Бұл жағдай Нұрсұлтан қаласында өз шаруасымен іссапарда болып келген. Сол келгеннен кейін осы 27-ші күні 23-ші күні келген Түркістан Нұрсұлтан қаласынан 27-ші күні ыстығы көтеріліп, жоғары вирустық ауруына клиникалық болуына байланысты 30 күні ауруханаға жатқызылып, сынамалары алынды. Зерттеу сынамалары нәтижесі бойынша коронавирустық жұқпасының оң нәтиже беруіне байланысты анықталды. Осы ошақта соның өзінде қарым қатынаста болған тағы да 3 жағдайда азаматтарды оқшаулаған болатынбыз. Олардың да сынама алынып, олардың да сынамасының нәтижесі оң нәтиже беріп, сол бір ошақтан 4 жағдайда науқас тіркелді Жетісай ауданынан. Одан бөлек 5-ші жағдай осы Жетісай ауданының азаматы Алматы қаласында іссапарда болған. Ол да келіп осындай ауруханада жатып клиникалық көрсеткіштер болған кезде, оны жаңағы сынама алған кезде түнгі уақытта жаңағы анализдері расталып отыр. Бұдан өзге 31-ші наурыз күні науқас тұрғын үй жайларда дезинфекциялық және санитарлық өңдеу шаралары өткізілді. 31-ші наурызда коронавирус инфекциясын жұқтырған науқас Жетісай аудандық орталық ауруханасына ем алуда. Науқаспен жақын қарым қатынаста болған анықталуда. Облыста 2020 жылғы 31-ші наурыздағы жағдай бойынша COVID-19 коронавирустық инфекциядан қолайсыз елдерден келген 495 адам мониторингтік бақылауға алынған. Оның ішінде бірі А санатындағы елдерден келгені 9 адам, бірінші бір санатындағы елдерден келгендер 486 адам бар.